Құрманғазы ауданы Асан ауылына қарасты Құдайберген обаларына зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл облыстық мұражайдың бұйыл бастаған екінші қазба жұмысы. Археологтар Сармат тайпасына тән жәдігерлер мен біздің заманымызға дейінгі 10-11 ғасырдағы пешенек дәуірінің тарихи құндылықтарын анықтады. Толығырақ тілші тарқатады. Тарихи деректерге сүйенсек, сарматтарға тән 5 обаның 3-і тоналып, 2-і сол күйі сақталған. Тарих беттерінде қазақтың арғата бабасы саналатын сарматтар біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырдан біздің заманымыздың 5-ші ғасырына дейін өмір сүрген үлкен империялық мемлекет. Бұл жерде қазіргі сарматтың 5 обасы белгілі. Олардың кейбір деректер бойынша 3-і тоналып, осы біз қазіргі оба әлі тоналмаған. Сарматтар бұл территорияда, Нарын жерінде, біздің ерамызға дейін 2-ші ғасырда өмір сүрген белгілі. Сонымен бірге, бұл қазбаның ішінен қазіргі кезеңде бұдан 11-13 ғасырдағы, біздің заманымыздағы пешенек дәуірінің қазбасы да табылып отыр. Одан адам және сүйегі жерленген. Ал төменгі қабатына Сармат обасының қабірінің алғашқы беткі қабаты анықталып отыр. Ода қазіргі белгілер бойынша тақтайдың шірінділері шығып отыр. Бұл қазба жұмысы біздің осы қазан айының біріне дейін созылады. Сол кезінде осы қазба толық қазылып, өзінің несіне жетеді. Енді қазіргі кейбір деректер бойынша қазба осы қорғанның тоналмағандығы байқалып отыр. Өйткені бұл біріншіден бұның сол қалпында жатуы, екіншіден мына төменгі қабатының өзінің кесіндісі әлі бұзылмаған. Зерттеу жұмысына музей мамандарынан бөлек ауыл жастары да қолғабыс етуде. Сонымен қатар қазба жұмысының ғылыми жетекшісі болып археолог Марат Қасенов бекітілген. Елбасының рухани жаңғыру, болашаққа бағдар және ұлы даланың 7 қыры бағдарламалық мақалаларында тарихтан сыр шертетін құндылықтарымызды өзімізде ғана емес шетелдерде де насихаттау, бұл өзіміздің тарихымызды ұлғылау деп атап өткен болатын. Осы мақсатта Атырау облысы әкімдігінің тікелей қолдауымен бүгінгі күні Құдайберген қорғандарында қазба жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұндағы 3 бірдей қорғанға қазба жұмыстары жүргізілетін болады. Және табылған құндылықтар облыстық тарихи өлкетану музейі мен музейдің аудандық Құрманғазы аудандық бөлімшесінің қорларына қабылданатын болады. Қазіргі уақытта бұл қазба жұмыстарының ғылыми жетекшісі Марат Қасенов және музейдің мамандарымен қатар Асан ауылдық округінің жастары жұмысқа тартылып отыр. Қазан айына дейін зерделенетін зерттеу жұмыстары әлі де тың дүниелерді ұсынбақ. Демек, тарихы жете зерттелмей, құпиясы ашылмай жатқан Құдайберген обаларының да қыры көпшілікке мәлім болар күні жақын. Ақтілек Абайқызы, Болат Рахметұлы, Атырау телеарнасы, Құрманғазы ауданынан.